Ой, ой, оу! Ақыры, шәйшіп үлгіретім болдың. Дегенмен, сәл кешіктің. Мен бе? Иә. Жоқ, менің есімім Мерлин. Ал өзің кім боласың, балақай? Менің атым Артур, лақабатым Қортық. Оу. Өзі томпиған үлкі екен. Не? Томпақ дедің бе? Ол сөйлей алады. Менің сөйлеу мәнерім сенікінен де жақсы. Архимед, бұғар енді. Бергелі, сені Артурмен таныстырамын. Сөздеріне мән берме, ол әлі бала ғой. Бала? Бала дейсің бе? Бұл жерде бала жоқ. А, кешірім өтінем. Ештен әтпейді. Ол өте сезімтал. Сезімтал? А? Кім? Не дедің? Оу. Сіз қалай білдіңіз? Сенің осында келетініңді ме? Біле білсең, мен сиқыршымын. Яғни мақты сәуегеймін. Алдағы сан ғасырларда не болатынын дөп басып айталатын нағыз көріп келдің өзімен. Болашаққа барып та келдім. Және мұналардың бәрін зерттедім. Әрине, бұллар бар болғаны кішкентай ғана үлгісі. Мысалы мынау қозғалмалы паровоз өзі қозғалады. Керемет қой. Бұл жүздеген жылдардан соң ойлап шығарылады. О, сіз сонда кез келген нәрсені болжай аласыз ба? Иә, бәрінде. Бәрін дедің бе? Жоқ, бәрін емес. Мен шай ішуге кімнің келетінін анық білмедім. Дегенмен көріп тұрғаныңдай, орнын дәлме-дәл анықтадым. Өте ақылды екенсіз, мұрза. Иә, бұдан былай мені жай ғана Мерлин деп атай бер. Жарай ма? Шайыңа қант қосайын ба? Иә, әрине, қосыңыз. Өтінем. Жарайт, қане, қан. Әдептілік қайда? Алдымен қонаққа ұсыну керек. Жеткілікті болса айт. Жетет. Қандайда білім алып бе? Иә, әрине. Ат қосшы болғым келеді. Шайқас ережелерімен құлыстасу және атқа мініп шабу өнерін үйреніп жүрмін. О, иә, тамаша, керемет бұның. Жоқ. Айтайын дегенім, нағыз білім көзі математика, тарих, биология, жаратылыстану ғылымы, ағылшын, латын, француз тілдері. Жетер енді. Кет бұл жерден, кет. Жоғал. Шыдамымды әбден тауысып біттің. Сонымен, балақай, сен? Терең білімсіз алға қарай өрлей алмайтыныңды ұмытпа. Олай ойламайын, мырза, яғни Мерлин. Ендеше, сенің ұстазың болам. Қамалға оралуым керек, ас үйге қажетпін. Жарай, тіпті жақсы, бізде жолға жиналамыз. Ендеше, мынаны тамашала.